Міне қазір біздің отандасымыз Тілдаш Күрішбаева финалдық белдесуге шықты. Қарсыласы Израиль палуаны екен. Иә, Тілдаш Күрішбаева жалпы бірінші айналымда отандасымыз Коста-Риканың өкілі Николь Кастродан басым түскен және ширек финалда кілемнің қожайыны өзбекстандық шахисті Амированы жеңіп кетті. Жартылай финалда Ресей самбо федерациясының өкілінен басым түсіп финалдық белдесуге жолдама алды. Финалда қарсыласы Алише Шлезингер, израильдік спортшы. Неке Ділдаш Күрішбаева белдесуді бастап та кетті. Атап өттік, 2014 жылғы әлем біріншілігінің күміс жүлдегері, жалпы бірнеше дүркін әлем чемпионаттарының жүлдегері. Жақсы, неге алғашқы әдісіне көше кеткен отандасымыз ауырту әдісіне көшті ғой бұл жерде. Иә, ауырту әдісіне. Ділдаш жаңа кеуденін асырып лақтырмақшы болды, жамбасқа кіргенде қарсы әдіс енді. Енді мына жердің тізесіне тұрып кетсе, негізі аяғына. Енді болевой бермейді деп үміттенемін, өйткені Ділдаш негізі партерді жақсы көреседі. Негізі Ділдаштың мынау несі партерде аяққа ауырту әдісін жақсы жасайды. Осы жердегі негізгі Ділдаштың негізгі жоспары солай болу керек. Израиль палуанының аяғына негізі ауырту әдісін жасауға тырысады. Сосын және де жаңа осы белден құшақтап, мына кеудеден асырып лақтыру, сосын мына диірмен әдіс дейді. Негізі әдіс арсенал приемов дейді ғой, енді Ділдашта өте көп. Мен Ділдашты бұрыннан білемін, бұрын өзім күрескенде де, енді мен күресіп жүрген кезде құрама командаға келіп, бәріміз бірге жаттығуда бірге күрестік. Ділдаш негізі өте тәжірибелі балуан, ошол жеңіске жетеді деген үмітіміз бар. Енді ол негізі Ділдаштың өзіне байланысты енді. Жаңа негізгі менің ойым, енді менің өз ойым, бапкерлер де солай жоспар қойып, солай тапсырма берген шығар. Негізі аяққа ауырту әдісін жасау керек Израиль палуандарының аяқтарына. Өйткені енді бұл самбының негізгі, мынау кейде болады, дзюдодан келеді спортшылар, солардың көбінің осал жері аяқтары. Мынау мықты самбышылар көбінесе аяқтарын ауырту әдісін жасап тастайды. Міне екінші рет жасамақшы болды, кеудеден асырып лақтыруды. Әзірге сәл асығыңқырап жатыр енді. Мынау Израиль спортшысы да партерде негізі жақсы екен, сол партерде босамау керек. Негізі білесіз ғой, күресте бәленпай ұпай санымен ұтып жатып, бір секундтарда ауырту әдісіне түсіп қалып ұтылып қалған сәттер талай болды, көрдік. Сондықтан партерде ауырту әдісіне түсіп қалсаңыз қиын болады, сондықтан бермеу керек, босамау керек партерде. Кеше 64 килограммда жаңа отандасымыз чемпион болды ғой, Рахат Жаңаниет. Сол тәжік палуанын бірінші төрт балға тастады. Бірінші төрт балға, иә, төрт балға тастағаннан кейін тәжік палуан сәл босады, тұрып бара жатқан кезде қайтадан екі балға тастады. Сонда енді сол бір секундтар, иә, босақ палуға негізі болмайды мүлде. Босақ палды тәжік палуан, тағы да екі ұпай айырылып қалды. Жаңа бір рет әрекет жасады аяққа ауырту әдісін жасауға. Енді қарсыласы да шамамен біледі ғой, оны енді бермеуге тырысады, бірақ негізі кішкене от не арқадан асыру әдісі. Әзірше Ділдаш енді бірінші номер балуан болып жұмыс істеп жүр. Енді менің өз ойым сәл физикалық жағынан сәл Израиль палуаны мығымдау көрінеді. Енді не коронный әдіс, осы партерде переворот дейді, айналдырып жаңағы удержанияға ұстау әдісіне және ауырту әдісіне көшпекші. Иә, белдесудің екі минуттай уақыты өтіп кетті. Қос самбошының да еншілерінде төрешілер қауымы тарапынан бағаланған ұпайлар жоқ. 0-0 таразы басы тең, және отандасымыз сылбыр әрекет етіп жатқан жоқ, өте белсенді. Аздап асығыс әрекеттерде болып жатқан секілді, дегенмен әлі уақыт жеткілікті. Әліптің артын бағалық, отандасымызға әрине сәттілік тілейміз. Бұнда негізі былай тактикалық жоспар құру керек қой әр белдесуге. Мысалы басында болады бір жарым минут сондай темпті жоғары қойып нету керек. Оп, мұн жерде енді арқадан асырып лақтырмақшы болды, бірақ Ділдаш қазір бірінші номер болып істеп жатыр. Мен ойлаймын, ескерту беру керек Израиль спортшысына. Ауызша ескерту береді бірінші, екіншіде қатаң ескерту берсе уже қарсыласына бір балл береді. Әзірше берген жоқ. Негізі сол тактиканы солай қою керек. Бір жарым минут былай темпті жоғары қойып жақсы андай немен шабуылдап бастау керек. Сосын енді нәтиже берсе береді, бермесе бір минуттай кішкене демалып алу керек. Демалғанда да жатып алу емес, енді жаңа қолдарын отключать етіп деген сияқты. Сосын белдесудің шамамен бір үш минуты, үш жарым минут өткенде соңғы неде бір жарым минут, бір минутта барын салу керек қой.
ұтылып жатса да, ұтып жатса да көп болады. Басында істеп-істеп алады да, бір-екі ұпайын алып алады да, соңында 2 минут кілемді айналып қашып жүреді. Сосын ескерту алып ұтылады да, ренжиді сосын. Маған ескерту берді, сөйтті бит. Менің жеке өз басымда да болған ондай енді. Сондықтан енді Ділдәш негізі ол жағынан өте тәжірибелі балуан ғой енді. Қазір басында негізі бастапқы 2 минутты жақсы не шабуылдар жасады, енді соңында босап қалмау керек. Өйткені мына белдесудің соңғы нелері, соңғы сәттері есінде қалады ғой төрешілердің. Соңына қарай сылбыр болса ескерту беріп жіберу мүмкін. Сондықтан негізі енді ақырып жоғары темппен бастағасан соңына дейін солай шыдау керек енді. Негізі қазір ескерту беру керек Израиль балуанына, өйткені өте сылбыр күрес жүр. Қазірше тек ауша ескертулерімен ғана шектелуде. Ал отандасымыз өзінің қарымын бәсеңдетіп жатқан жоқ. Бәсеңдетіп жатқан жоқ, бәсеңдетуге болмайды. Негізі енді неге оның төрешінің ескертуіне көп қарамай, шама келсе әдіс жасап ұпай алу керек негізі. Партерде жалпы белдесу дәрмен қарай жалғастыра бер деп бапкерлер қауымында өз ақыл кеңестерін айтуда. Жұмажан Нұржан деген азамат Ділдәштің бапкері болып отырған самбо күресінен спорт шебері, Қазақстан Республикасының чемпионатында бірнеше дүркін жүлдегер болған, құрама командада бұрын бірге жаттыққанбыз. Қазір осы Алматы облысының аға бапкері қой деп ойлаймын. Өйткені осы Ділдәшті Ділдәш негізі Талдықорған самбосының түлегі ғой негізі. Сол жерде Сарыөзек деген ауылда сол Қоқысбек Бақыт деген бапкер, сонан кейін тағы да сол жақтан шыққан сол Жетпісбай Берік деген азамат болған, әлем чемпионы жүлдегері болған. Мұханов Азамат деген жігіт бар, бәріміз білеміз. Әлем чемпионы самбодан, дзюдо күресінен әлем чемпионатының күміс жүлдегері болған. Досалбай Бермек деген жігіттер сол жақтан көп мықты спортшылар шыққан. Сол мектептің түлегі Сарыөзек мектебінің. Мынау қазір төрешілер ақылдасуға кетті. Әзірше ешқандай ұпай ашылған жоқ. Мынау сол белдесудің бір сәттерін көрсетіп жатыр енді. Я қазір негізі отандасымызға бір ұпай беру мүмкін, иә? Жалпы, енді белсенділігі тарапынан ба, қалай? Мына жерден былай байқап отырғанымыздай, негізі енді бірінші нөмірде Ділдәш жасап жүр әдістердің бәрін. Анау жаңа израильдік балуан физикалық жағынан былай басымдау екен, сол андай бір керемет әдістер жасап жатқан жоқ. Сол физически былай нетіп жүр ғой енді, давление көрсетіп жүр, былай ондай не жоқ. Әдіс андай бір әрекеттер, бір шынайы әрекеттер онша жоқ. Вот не бір рет көрді Скален. Енді кілемнің сыртына шығып кетті. Соңғы бір минут қалған сәтте бір белсендірек әрекет етейін деп бір ояна түскендей көрінеді қазір. Солай ғой, қазір бір амалын тауып, негізі осындай кезде бір сәтін тауып, бір оңтайлы әдіс жасап, негізі бір ұпай алып кетуге тырысады екеуді. Мынау енді онша дұрыс болмады. Міне осы негізі, міне переход дейді ғой, мынау тұрып күресіп жатқаннан партерге екі ортада кейде болады әдіс жасап құлатады, кейде сол мына тұрған жерден әдістің имитациясын жасап солай партерге жаңа аяққа ауырту әдісін өтпекші болды негізі Ділдәш. Бірақ анау қарсыласы неткен ғой, зерттеген ғой. Вот енді негізі бір ауызша ескерту болса да беріп қою керек еді Израиль палуанына. Белдесу жалғасуда және ауырту әдісіне көшкен сәтте. Ауырту әдісін ашты, ауырту әдісін жасауға бір минут уақыт береді, бірақ кілем сыртына шығып кеткендіктен тоқтатты. 38 секундтен Ділдәшта бір ауызша ескерту бар екен. Таблодан көрдік жаңа Ділдәшті ауызша ескерту. Қазір осы ережелер кішкене өзгерді, мен білмеймін қазір қалай болатынын. Ауызша ескертумен ұта ма ұтпай ма, бұрын ұтпайтын негізі ауызша ескертумен. Ал уақыт сырғып өтіп бару. Иә, мында негізі сол анау жаңа ереже ауырту әдісін, тағы да ауырту әдісіне түсіп қалды, бірақ бұл бермейді деп ойлаймын, бірақ уақыт жетпей қалады енді. Мынау қазіргі ереже бойынша ауызша ескертумен ұтатын болып тұр ғой. Мен енді соңғы 1-2 жылда кішкене былай ережелерін қатты қарамадым, өйткені ережелер өзгеріп жатыр. Мынау олимпиадалық әміне уже көтеріп жатыр, олимпиадалық бағдарламаға кірді. Өкінішке қараймын, Ділдәш
ауша ескертумен отылды. Енді менің өзімнің жеке пікірім, жеке көзқарасым негіз бұл белдесуде Ділдәш басымдылық танытып басым болды, бірақ төрешілердің енді шешімі басқаша болды енді. Күміс медаль енді құтты болсын.